Мемлекеттік емханаларда ультрадыбысты бақылау барысында дәрігер мамандардың баланың жынысын анықтау үшін қосымша ақы сұрайтындығы қаншалықты заңды. Соңғы уақыт арнамызға хабарласып, осы мәселенің анық-қанығын білгісі келетіндердің сан артқанын байқадық. Арнамыздың түсірілім тобы осы сауалдың жауабын облысымыздың тәжірибелі мамандарынан білмек болды. Сондай-ақ ультрадыбысты бақылау бала денсаулығына қаншалықты қауіпсіз. Соңғы технологиялардың жетістігі қандай? Бұл туралы Динар Сәлі тарқатып айтады. Ультрадыбысты бақылау баланың денсаулығына қаншалықты қауіпсіз деген сауалға мамандар соңғы заманауи технологиялар баланың денсаулығына ешқандай зиян келтірмейді деп сендірді. Бүгінде көпшілік аналар құрсағындағы сәбидің жынысын анықтау үшін қалалық емханаларда мамандардың қосымша қаражат сұрайтындығына алаңдатушылық танытып отыр. Бұл туралы білгеніміз, заңнамаға сәйкес сәбидің денсаулығына оның жынысы ықпал етпейтіндіктен, баланың даму тарихына оның жынысын жазу міндетті болмағандықтан мемлекеттік емханаларда ақ халаттыларға сәбидің жынысын анықтаған үшін 700 теңге көлемінде ақы төлеу заңды болып табылады. Бұл қаражат дәрігердің қалтасына кетпесі анық. Жеке емдеу мекемелерінде бағаны маманның өзі қояды. Егер баланың денсаулығында жыныс аурулары анықталмаса, хаттамаға сәбидің жынысын жазбаймыз. Себебі дәрігердің мақсаты жынысын білу емес, құрсақтағы нәрестенің даму деңгейін қадағалау және денсаулығындағы ақауларды алдын ала анықтау. Емханаларда жүктілерді ультрадыбыста бақылау тегін жүреді. Жынысын анықтау құны 700 теңге. Бұл заңмен белгіленген баға, одан артық емес. 1996 жылы Пекинде Азия халықтары үшін қабылданған конвенцияға қол қойылып, баланың жынысын атанаға туылмай жатып айтуға тыйым салынған болатын. Себебі Азия халықтарында құрсақтағы сәбидің жынысы күткендегідей болмаған үшін жүктілікті уақытынан бұрын тоқтататындар да табылыпты. Сондықтан да бүгінде хаттамада баланың жынысы аталмайды. Конвенцияның қабылдауына бір ғана сәбиді дүниеге әкелуге рұқсат етілетін Қытай себепші болғанын айта кеткен жөн. Қазақстанда мұндай проблема жоқ. Облыстық перинаталды орталығында 3-ті және 4-ті форматындағы экспортты класты жаңа ультрадыбысты аппарат жұмыс жасайды. Сәбейінің денсаулығын жаңа құрылғы арқылы Анара Ахметова тексеріп көрді. Біз жолдасымыз екеуміз 2009 жылы некелестік. Бұл менің бірінші көптен күткен жүктілігім. Келісім шарт арқылы перинаталды орталығында қараламын. Бүгін маған сәбидің дені сау екендігін мәлімдеді. Әрі жынысын да білдім. Өте қуаныштым. Заманауи тұрғыда құрылғылардың бар екендігіне ризамын. Ананың уайымдамай уақытылы барлығына хабардар болуына мүмкіндік береді. Дәрігерлер ультрадыбысты бақылаудың қателеспейтіндігін, дегенмен кей денсаулық ақауларын анықтауда қан талдауының да маңызды екендігін ескертеді. Сондай-ақ ең бастысы ультрадыбысты бақылау құрылғысының заманауилығы емес, дәрігердің тәжірибелілігі көрінеді. Ультрадыбысты бақылау Даун синдромы генетикалық және инфекциялық ауруларды анықтамайды. Оны қан талдау арқылы білуге болады. Ал баланың салмағы, жүрек соғысы, дене мүшелерінің даму қарқыны түгелдей ультрадыбысты бақылау арқылы анықталады. Сондықтан да құрсақтағы сәбидің денсаулығында ультрабақылау немесе қан талдауында қандай да болмасын кемшілік бар болса, дер кезінде мүмкін болса ем шара қолданып, я болмаса жүктілікті тоқтату керек. Дегенмен эксперттік астағы бұл аппарат тіпті Даун синдромына дейін анықтауға қауқарлы. Әр әйел үшін жүктілік мерзімі ең маңызды кезен, сондықтан да оған немқұрайлы қарауға болмайды. Дәрігердің қабылдауына уақытылы бару ана менен баланың қауіпсіздігін қамтамасыз етеді. Дина Ырсәлі, Алтынбек Майкенов, Рустам Жұмашев, ТДК 42 телеарнасы.